Кто? Мухтар Аветов. Мы только улицу знаем. Просто казах әдебиетін мен қызықтыра алмаймын. Мухтар Әуезов. Нет, честно, не знаю. Мухтар Әуезов жайлы. Кім болған? Кете берейінші. Армысыз көрермен, біз қазір қоғам қайраткері жазушының құрметіне берілген Мухтар Әуезов атындағы көшедеміз. Жалпы Мухтар Әуезовті білмейтін жұрт жоқ деп ойлаймыз. Сондықтан да бәрібірде қала тұрғындарынан сұрастырып көрейік. Кеттік. Знаю. Кто? Поэт. Ага. Ну, больше уже. Вроде не помню уже. Ага. Давно школу закончил. Ну а как же? Кто? Мы где живем? Это писатель, драматург. Ага. И все такое. Что еще? Мы же казахстанцы, он все должен знать про Казахстан. Что еще можете добавить? Не про него спрашивают. Ну а что еще добавить? Очень даже. Хорошо, его произведение, вот Абай, допустим, Путь это Абай. Очень. Ага. Путь Абая, да. Весь мит не знал сам был, ладно? Мухтар Әуезов деген кім? Мухтар Әуезов. Мы только улицу знаем. Мухтар Әуезов деген кім был? Мухтар Әуезов. Так. Ақын жазушы, әйгілі Абайдың қара сөзін жазған адам. Абай жолын жазған? Абай жолын, Абай жолын, Абайдың қара сөзі. Аха. Yeah. Қай өңірде туылған жалпы? Қай өңірде туылған білмеймін, қай жылы қайтыс болған білмеймін. 1963-67 сот өңіректе. Мұхтар Әуезов. Алаш Ордада болған, Алаш партиясын Алихан Бөкейхановпен бірге болған дос болған. Қозғаушы. Yeah, сол қозғаушы. Және тірі қалған адамдардың бірі ғана қойдым, сол 37-38 соғасын. Мухтар Омарханұлы Әуезов, қазақ кеңес жазушысы, қоғам қайраткері, әдебиет және филология саласындағы ғалым, Қазақстан ғылым академиясының тұңғыш академигі, филология ғылымдарының докторы мен профессоры, қазақ кісірінің еңбек сіңірген ғылым қайраткері. Ол Семей өңірінде қазіргі Абай облысының Абай ауданындағы Бөрлі деген жерде 1897 жылы 28 қыркүйекте туған шыққан руы Қожа. Мухтар бала кезінде атасының үйретуімен арабша хат таниды. Ресейдегі саяси революция Әуезов өміріне үлкен өзгерістер әкелді. Ол Семейде Алаш жастары одағын құрып, түрлі үйірмелердің ашылуына ұйытқы болады. Жүсіпбек Аймауытовпен бірігіп жазған «Қазақтың өзгеше мінездері» аталатын алғашқы мақаласы 1917 жылы 13 наурызда Алаш газетінде басылды. «Қараш-қараш», «Қилы заман», «Хан кене», «Райхан» және тағы да басқа шығармалары бар. 1936 жылы Мәскеуде өткен қазақ әдебиеті мен өнерінің 10 күндігіне қатысады. Осы жылдары Абай романын жазуға кірісіп, оны 1941 жылы бітіреді. Абай романының жарық көруі Қазақстанның мәдени өміріндегі ерекше оқиға болды. Сіз 5 минутыңызды алсам болады ма? Сәлеметсіз бе? Мухтар Әуезов деген кім болған білесіз бе? Иә. Кім болған? Ақын жазушы. Аха. Абай жолын жазған. Тағы да. Не қосарыңыз бар? Сол. Қай өңірде туылған жалпы? Ма, өмір баянын білмейді кем. Басқа қандай шығармаларын білесіз? Мухтар Әуезов жайлы. Кім болған? Мухтар Әуезов. Нет, честно, не знаю.
Мухтар Әуезов жайлы білесіз бе? Мухтар Әуезов кім болған? Мухтар Әуезов ол жазушы болған. Абай жолы жазған. И болды. Тағы басқа шығармалары? Тағы басқа шығармалар туралы мен өкінішке орай білмеймін. Просто қазақ әдебиетінен қызықтыра алмаймын. Мухтар Әуезов жайлы білесіз бе? Кім болған? Жазушы, иә. Қазақтан жазушы. Қандай шығармалары бар? Так, бірден айта алмаймын. Мысалы, Абай жолы бар. Иә, бар. Тағы немен айналысқан білесіз бе? Жазушы, литератор. Ақын да бола, айтуға болады. Кім болған? Мухтар Әуезов жайлы. Кім болған? Жалпы. Не білесіз? Бәрін білемін. Рахмет. Айтып беріңізші. Айтпайын. Нені? Мухтар Әуезов. Иә. Кім болған? Жазушы. Аха, тағы да. Жазушы. Болды, басқа ештеңе емес. Қандай шығармаларын білесіз? Абай жолын білемін. Абай жолын емес, ештеңе білмеймін. Менің қазақ тілім нашар сөйлесем ге. Знаете, кто такой Мухтар Әуезов? Блин, знаю. Что можете добавить про него? Кем он был? Мы сейчас с вами в религию уйдем. Вам это интересно? Что? Мы сейчас в религию уйдем. Вам это интересно? Хотите такой сценарий развития? Ой, во. Білетініңізді айта беріңіз. Оны айтпай ақ қояйын, айта алмаймын. Білетініңізді. Ұмытып қалдым ғой. Қандай шығармаларын білесіз? Біз ана Абайды жақсы білеміз, Мұхтар Әуезовті онша білмеймін. Абай жайлы шығармасы бар. Айтпай ақ қояйын. Жақсы, рахмет. Ренжімей.